Саламатсыздар ма балалар? Бүгін математика сабағынан 2-ші сынып 72-ші сабақты өтеміз. Сабақтың тақырыбы көбейту, тиімді тамақтану. Бірінші тапсырма: қандай азық-түлік адам организміне пайдалы, қандай азық-түлік зиянды, алма пайдалы ма? Енді бізде мына жерден пайдалы азық-түліктерді белгілей кетейін. Алмұрт, қызылша, қызанақ, құлпынай, өрік, асқабақ, қырыққабат, сүт, жүзім және қайсысы бар? Енді суретке қара, сұраққа жауап бер. Бізде сұрақ берілгенде алма пайдалы ма деген. Әрине бізде алма пайдалы. Бірінші қатарда неше алма бар? 5 алма. Екінші қатарда 5 алма. Үшінші қатарда 5 алма. Төртінші қатарда 5 алма. Бізде барлығын қосқан кезде 20 алма шығады. Және біз алманы біртіндеп санайтын болсақ, бұл жерде 4 қатар 5 алмадан, мына жерде 4 қатар. Демек, біз 4-ті көбейтеміз, 5-ке тең болады 20. Барлығы 20 алма. Енді мына жерде біз заңдылыққа қарайтын болсақ, сіздерге көбейтудің қалай көрсетілгені, орындалғаны көрсетіліп тұр. 5-ті 2 рет қосамыз 10, демек 5-ті 2-ке көбейту деген сөз. 5-ті 3 рет қосамыз 15, 5-ті 3-ке көбейтеміз. 5-ті 5 рет қосамыз, демек 5-ті 4-ке көбейтеміз. 20 алмамыз шықты. Келесі: қосудың көмегімен үлгі бойынша есепте. Қосудың көмегімен 40-қа көбейтеміз 2-ні. 40 көбейту 40. 40 қосу 40. Тең болады 80. 9 көбейту 3. 9-ды 3 рет қосу деген сөз. Тең 9 қосу 9 қосу 9 тең 27. 10-ды 3 рет қосамыз. 100-ді 3 рет қосамыз, тең болады 300. 22-ні 3 рет қосамыз, тең болады 66. 3-ті 5 рет қосамыз, тең болады 15. 21-ді 2 рет қосамыз, тең болады 42. Келесі: үлгі бойынша 5-ті 2-ге көбейтеміз, 5 қосу 5 тең 10. Келесіде 7-ні 4 рет қосамыз, тең болады 28 литр. 28 литр. 30-ды 3 рет қосамыз, тең болады 90. 90 килограмм. Тең 50-ді 2 рет қосамыз, тең болады 100 сантиметр. 22-ні 3 рет қосамыз, тең болады 66 дециметр. 300-ді 2 рет қосамыз, тең болады 600 грамм. Келесі тапсырма: есепті шығар. Мектеп асханасына 50 килограмм күріш, 28 килограмм қарақұмық және бірнеше килограмм арпа жармасы әкелінді. Барлығы 100 килограмм болды. Неше килограмм арпа жармасы әкелінді? Енді бұл жерде 50-ге 28-ді қосамыз. 50 қосу 28. 50 қосу 28. Барлығы бізде 78 килограмм шықты. Демек, бізде 100 килограммнан аламыз 78 килограммды. 100 алу 78 тең болады 22. Кешіресіздер, мына жерде 70 болмайды. Бізде барлығы 100 килограмм, 100 килограмм. Демек, 50 килограмм күріш, 28 килограмм қарақұмық және мына жерде 22 килограмм арпа жармасы әкелінген екен.
Келесі тапсырма, Әлияның анасы дүкеннен, өзіміз қоямыз санды, 20 килограмм сәбіз, одан 10 килограмм артық пияз сатып алды. Ал сәбіз бен пияз қанша болса, сонша килограмм картоп сатып алды. Әлияның анасы неше килограмм картоп сатып алды? Бұл жерде бізде кішкене заңдылық бар. 10 килограмм артық деп тұр, ол үшін 20-ға 10-ды қосамыз. 20 қосу 10 тең. Бұл жерде 30 килограмм пияз болған. Енді 20-ға қосамыз 30-ды. 20 қосу 30 тең болады 50. Бізде 50 килограмм картоп әкелінген екен. Келесі тапсырма. Есепте қосуды мүмкін болатын жерде көбейтумен алмастыр. Бұл жерде сіздерге тек есептің мәнін айта кетейін. Төрт қосу 4 қосу 4 қосу 4 тең болады 16. Келесі 30. Келесі 77. 9-ды көбейтеміз 5-ке. Немесе 9-ды 5 рет қосамыз. Тең болады 45. 25-ті көбейтеміз 3-ке. Немесе 25-ті 3 рет қосамыз. Тең болады 75. 17-ні көбейтеміз 3-ке. Немесе 17-ні 3 рет қосамыз. Тең болады 51. 18-ді көбейтеміз 2-ге. Немесе 18-ді 2 рет қосамыз. Тең болады 36. Келесінің мәні 23. 14-ті көбейтеміз 3-ке. Немесе 14-ті 3 рет қосамыз. Тең болады 42. Бүгінгі сабақ балалар осымен аяқталды. Каналға тіркеліп қойыңыздар. Колокольчикті басуды ұмытпаңыздар. Сау болыңыздар.